Павлодарда шетелден көлік әкелген жүргізушілер шу шығарды. Айтуларынша олардың темір тұлпарларын тәртіп сақшылары жүргізбей тастаған. Транзит нөмірлі көліктерді тоқтатып шетінен айып тұрағына қойған. Бұған наразылық білдірген көлік иелері полиция департаментінің алдына жиналды. Рамазан Серік өткен жылы Монголияға барып көлік әкелген. Тек осы уақытқа дейін темір тұлпарын толық рәсімдеп үлгермепті. Бұған өтелдік алым мен алғашқы жарна қаражатының жоқтығы себеп болған. Транзит номермен бұны 10 күннің ішінде жаңағы учетқа қою керексің, жүруге болмайды деп. Ал мен өзім осы август айында әкелген машина болатын, өз атында барлығы. Соған дейін үндемей жүрді, жалғыз күнде ескертусіз ой қамады. Оған дейін сонда заң, сонда 10 күнде десе, неге барлығын жүргізбеу керек еді? Әлі күнге дейін жүріп жатыр машиналар. Рамазан секілді шетелден жоғары класты жаңа көлік әкелген адам көп. Барлығының мәселесі осы. Олар шетелден келген темір тұлпарды бір жылға дейін тіркеусіз жүруге болады деп түсінген. Бізде страховка бар, нелегальный деп тұрды. Ол базадан көрсетіп тұр бізде толық, как положено, біздің атымызда мысалы. Павлодар облысында страховкалар вообще жүргізбей жатыр қазір бізге. Первичкінің қымбаттығы болып тұр ғой. Қазір менің машинамды мысалға есептеп берген бойынша 2 миллион 800 болып тұр. Ондай ақша жоқ, пока бізде қойып алатын. Бізге уже легальный кіріп, границадан растаможка өткен ғой жартылай енді. Тек жаңағы өтелмей первичкісін төлеп нөмір алуғана қалып тұрды. Ал полиция департаментінің өкілдері осы жылдан бастап шетелден келген көліктерге қатысты заң күшейгенін айтады. Бұған транзит нөмірлі көліктердің көбейгені себеп болған. Олардың қатысуымен жол көлік оқиғасы да арта түсіпті. Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігінің бұйрығына сәйкес номері 862 транзит нөмірлі белгілері 10 күн жарамды. Осы 10 күн ішінде машинаны барып тіркеу керек. Одан асса уже автокөлігін пайдалана алмайды. Жүрге болмайды. Осы түйткілге қатысты Аманат партиясының облыстық филиалына тұрғындардан 70-ке жоқ шағым түскен. Облыстық мәслихаттың депутаты көлік жүргізушілерін қабылдап, мәселесін тыңдады. Біз полиция басқармасы өкілдерін шақырдық, әкімдік өкілдері келеді осы жерде түсіндірме ақпараттық жұмыстарын жасап, заң жүзінде қалай көмектесуге болады, мәселелерін шешуге болады, сол мәселені қарастырмақшымыз. Шетелден келген көліктердің елімізде жүруіне қатысты депутаттар ішкі істер министрлігіне сауал хат жолдайтын болды. Ал әкелінгенде 10 күннен асқан темір тұлпарлардың жүруіне рұқсат жоқ. Көлік иелері бір жыл ішінде көлігін рәсімде үлгеруі керек. Ал ережеге бағынбағандар көлік басқару құқығынан 6 айға айырылмақ. Немесе қомақты көлемде айыппұл арқалайды. Өзгеріс қонар Арман Екіоп, Ерсақ Бұрат.